Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен осындай керемет болып шығатын салаттың рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ол үшін бізге қияр, қызанақ және редиска керек болады. Барлығын жақсылап жуып, керек емес жерлерін пышақтың көмегімен алып тастайтын боламыз. Және осылай майдалап турайтын боламыз. Соломка етіп, неғұрлым майда болса, соғұрлым әдемі болып шығады. Үккіштің көмегімен өткізсеңіздер де болады, алайда ол кезінде салаттың кішкене түрі құртылатын болады, суы шығып кетеді. Сол үшін қолмен турай бергендеріңіз дұрыс. Осылай енді қиярларымызды барлығын осылай майдалап соломка етіп турап аламыз. Бұл салатты кішкентай баладан үлкен жастағы қарияларымызға дейін жақсы көреді. Барлығы тез таусылады. Кез келген жиынға, немесе үйге, кез келген тамаққа осы салатты ұсынсаңыздар болады. Осылай қызанақтарымызды барлығын майдалап бірдей етіп турап алдым. Енді үстіне дәміне қарай тұзымызды салып, және мен қаймақ салдым. Майонез болса майонез салсаңыздар да болады. Чеснокты үккіштен өткізіп салсаңыздар болады. 4 ас қасық қаймақ салдым, аз болып қалғандықтан 4 салдым. Осылай барлығын жақсылап араластырамыз. Осымен салатымыз дайын, өте тез дайын болады. Сіздер де жасап, үйіңізге, отбасыңызға ұсыныңыз. Тез, дәмді болып шығатын осындай кішігірім салат. Ұнаса, пікір қалдырып, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ас болсын!